Еліміз тәуелсіздік алған жылдары қолға алған басты шаралардың бірі сыртта жүрген ағайынды отанға көшіру болғаны рас. Сонау 60-70 жыл бұрын туған елден басқа жаққа көшіп өмір сүріп, енді міне Қазақстан егеменді ел болғасын, елге қайтып келіп жатқандарыңызға біз қатты қуаныштымыз. Алыста жүріп, ата жұртын аңсаған қандастар тарихи мекеніне оралып, арқа жарқа болып жатты. Қазақ көшінің одан сайын жандануына елбасы Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев та барынша ден қойып, қара көздеріміздің көптеп келуіне айтарлықтай ықпал етті. Елім дегендерге Қазақстанның жерген, еліген жағдайы бар, заң қабылданды, құқықтарың бар, не істейім десең, қандай жұмыс істейім десең, қандай бизнесмен шұғылданам десең, келіңдерді айналайын қазағым, күніңді көріп байыңдар. Осы мақсатта дүниежүзі қазақтар қауымдастығы құрылды. Алғашқы құрылтай 1992 жылы 28 қыркүйек пен 3 қазан аралығында Алматы қаласында өтті. Дүниежүзі қазақтарының алғашқы құрылтайы тағдырдың тәлкегімен тарыдай шашылып кеткен қандастарымыздың басын бір жерге жинады. Нәубет жылдары жат жерге бас сауғалаған ағайын еліміз тәуелсіздік ала салысымен қуаныштары қойнына сыймай ата жұртқа оралды. Бүгін мінекей тартысты күндіз ауылға келіп тұр. Иншалла бәрі бұлардың осы жерге келген себебі ағайындары, отаны, ата отан. Әлем бойынша санаулы мемлекеттер ғана сырттағы диаспорасын жинауды қолға алған екен. Қазақстан осына өзгі шараны жасап отырған Орта Азиядағы жалғыз мемлекет. Бізбен көрші республикалар, мысалы Өзбекстан, Қырғызстан, Тәжікстан, Түркменстан сияқты республикалар бұндай мәселені әлі күнге дейін қолға алған жоқ. Олардың да шетелдегі диаспорасы жеткілікті, сан миллион, бірақ қолға алған жоқ. Ал енді біздің Қазақстан мына тәуелсіздіктен кейін ең үлкен жүзеге асырған жұмысы осы. Сондықтан да бұл жерде елбасы президент Назарбаевтың үлкен еңбегі болды. Оны біз әрқашан да атап айтуымыз керек. Өйткені сол кісінің тікелей қолдауыменен осы көші-қон мәселесі қолға алынды. Еліміздегі көші-қон саясатының негізгі бағыты шеттегі қандастарды отанға өз күшімен оралту еді. Кейіннен елдегі жұмыс күшін молайтып, өндірісті дамытуға, сондай-ақ мәдени, рухани саланы жандандыру мақсатында Моңғолия қазақтарын мемлекет тарапынан арнайы көмек беріп, ата жұрт қалдыртқан екен. Үлкен бір көш болды бұл. Бұған арнайы ұшақтар кетті, барды арнайы жаңағы ұйымдастырылып өте жақсы жүрді, арнайы жүк мәшинелері бар, кәдімгі халық ұлы көш деп оны айтады. Енді қалай болғанда да осындай үлкен мемлекеттік тарапынан қолға алынған көшіріс болды. Дәл осы кезде мемлекеттен арнайы бөлінетін көмекті күтпестен есігі айқара ашылған ата қонысқа ат көлігін сайлап, атан түйесін жетектеп Қытайдан, Өзбекстан сынды елдерден ағылып келіп жатқан ағайынның да қарасы аз болған жоқ. Бұл негізінен Өзбекстанның әлі бүгінгі дейін осы ағайындар өзі жаңағы жүгін жинап, мәшинесін жалдап, кешек-шегі ашық кезінде солай көшіп келді. Сосын Қытайдағы ағайындар да осылай көшіп келіп жатыр әлі бүгінгі дейін. Оларды арнайы жаңағы мынандай жіберіп ұйымдастыру жоқ, өздерінің күшімен әркім көшіп келіп жатыр. Бұқаралық ақпарат құралдарында соңғы жарияланған мәліметтер бойынша 1991 жылдан 2016 жылға 1 қаңтарға дейінгі кезеңде 957772 этникалық қазақ отанына қайта оралып, оралман мәртебесін алған екен. Бұл да болса, тәуелсіз мемлекетіміздің іргесі кеңіп, күш-қуатының одан сайын толыға түсуіне қосылған бір үлес. Осы 25 жылда біздің атамекенге 1 миллионға жуық қандастарымыз көшіп келді. Ал енді осы 1 миллион қандастарымыз Қазақстан көшіп келгенде пайдасы не болды деген сұрақ туады. Бұны біз айта аламыз. Біріншіден Қазақстандағы қазақтардың саны, өздеріңіз білесіздер, тәуелсіздіктің алғашқы жылдарында 40% ғана жетпейтін. Қазір Құдайға шүкір 70% келіп қалдық. Сол 1 миллион қандастарымыз осы 25 жылдың ішінде табиғи өсіммен есептесек, одан да асып кетеді. Біздің ең бірінші санымызды толтырды, тілімізді байытты. Тәуелсіздік ала салып, елбасымыздың ең үлкен еңбегі айналайын
алыстағы бауырлар, елге оралыңдар, егін егіңдер, мал бағыңдар, байыңдар, сендерге ешқандай кедергі жоқ. Құшағымыз ашық, шекарамыз ашық деп барлығын ата жұртқа шақырды. Қиырдан келген ағайын ата жұртына оралған соң қол қусырып, үкіметке алақан жайып қарап отырмады. Әркім бұрынғы мемлекетінде үйренген, қалыптасқан тірлігін бұл жақта да жандандырып, тіршілігін дөңгелетіп әкетіп жатты. Бірі ғылым-білім саласына етене араласып жатса, енді бірі мәдениет пен өнерге де өз үлесін қосты. Кейбірі ел экономикасы мен әлеуетін арттыруға жәрдем беріп, кәсіпкерлікке, өндірістің дамуына айтарлықтай ықпал жасады. Ойланасың, келген қазақ не берді деп. Енді асып кеткен білімі болмаса, бір игерген ғылымы болмаса, ол ең алдымен осында қазақша сөйлейтін, өзін қазақ көрсетіп жүрген бейнесі мен ол мемлекетке берерін береді, ары қарай өсіп өніп жатса, ол туылған әрбір қазақ, келген әрбір қазақ Қазақстанның әскері, ертең мемлекеттің шекарасын қорғайтын, осы көк туды желбіретіп ұстауға қасық қанын құятын қазақтар. Ал бұл ағайындардың біздің 25 жылда мына Қазақстан экономикасына қосқан үлесі, мәдениетіміздің, әдебиетіміздің, руханиятымыздың жандануына қосқан үлесі ұшан теңіз деп мен айтар едім. Қазір елімізде бастапқыда оралман мәртебесін иеленіп, кейіннен халықтың тұрмыс тіршілігімен етене араласып, сіңісіп кеткен отбасылары да бар. Мысалы, Шаймардановтар отбасы. Шаймұрат Шаймарданұлы еліміз тәуелсіздігін алған жылдары шекара ашылғанда Қытайдан көшіп келген алғашқы оралман. Қытайда салық инспекторы болып қызмет атқарып жүрген ол, еліміз егемендігін алған тұста еш ойланбастан, лауазымға да, тұрмыс жағдайына да қарамастан бәрін тастап, бала шағасын жетектеп, қайдасың ата қоныс деп Қазақстанға көшіп келген екен. Алаға, еліміз тәуелсіздік алып, алғаш рет отанына қайт деп бүкіл әлемді қиырда қазаққа жар салғанда сол алғашқы көштің алғашқы легімен келген жандардың бірісіз. Жалпы сол кезде келуіңіз қалай болды? Енді не болса да елге жетсек, ел ішінде бірдеңе боларымыз деп әр адамның өзіне сенетін, енді елмен бірге күн көрем деген сенім болу керек қой. Негізгі сенімділік қой. Ол сенімсіз болсаң, тәуекелсіз болмасаң, енді әр адам тәуекелсіз болу керек қой бір жағынан. Енді ең үлкені біздің егемендік. Бізге маңдайымызға жарқырап түсіп отырған тәуелсіздік. Енді тәуелсіздік болмаса мүмкін бізде келмейтінді ғой. Бір елдің, бір елдің бір жерге енді, енді біз Құлжада өзім экономика саласында жұмыс істедім. Әкеміз сұрақты облыс сот болған. Енді ошым жағдайымыз жақсы болған. Енді осылай келгеннен кейін сұрақтағы үйлеріміз саттық. Біраз ақшамызды алып келіп, үй алдым, балаларымды алып келдім. Балаларды осында оқыттық. Бағана өзіңіз көрген балалар сол мәселені бірінші класстан оқыған балалар. Әзір 6-7 тіл біледі. Осы ата жұртқа оралғаннан кейін бірден кәсіп бастадыңыз. Осы Сайгүл компаниясын аштыңыз. Осы компанияның ашылуы қалай басталды? Мынау шекара қалыптасып ашыла бастағаннан кейін мынау Қытай жағында әрбір азаматқа жеке төлқұжат бермейді. Жасайды, тек қана группаға келесің, визамен келесің, визамен кетесің. Бұл саясат болды олардың. Өйткені олар қатысақ, Қытайда бұрын жағып қой ғой. Енді ыдырап кетпеу үшін, амандық үшін адамдардың руководителі алып береді, алып кетеді. Сол орай сезіне білдім мен. Оны дереу мен турферма жасауым керек екен. Деген Сайгүлікте турферма жасадым, құрдым. 4-9-ға жеткіздік өзі. Күнде мына жақтан 2 автобус алай, ол жақтан 4 автобус болып тасып жүр. Қазақстанның жалпыға саясаты бірдей болып тұрған жағы өте жақсы. Мысалға келіп мен кез келген жұмыс істеуіме болады. Мысалға басқа шетелдегі ұлты басқаларға, оларға еңбек рұқсаты керек деген. Бізге оралмандарға ол жоқ, ол жеңілдік берілген. Сосын виза жағынан 1 жылдық, 3 жылдық деген визалар беріліп отыр. Көп мәрте. Келіп бейімделу керек, жүру керек. Жұмысын істесін деп. Енді мен айтар едім, сонда енді осы орайларды дұрыс пайдалану керек кім болса да. Аға, енді осындай елімізге келіп, елім деп, жерім деп келіп, шынайы еліңізге азаматтық бір пайдаңызды тигізіп жатқан екенсіз. Алла сізге береке берсін дейміз. Бала-шағаларыңыздың қызығын көріңіз. Отанға деген ыстық сезім Шаймұрат ағаны еріксіз билеген екен.
неге болса да тәуелсіз қазақтың жері ғой деп келіп, болашаққа деген жоспарын осы жерде құрып, бала шағасын қазақтың жерінде өсіп өнуге мүмкіндік жасады. Бұл да бір ерлік. Қазір көші-қон саласының жұмыстары сын көтермей жатқанымен, негізгі бағыттағы жұмыс өз жүйесімен белгілі дәрежеде нәтижесін де көрсетіп жатыр. Отанына келемін деген кез келген қазақ шынайы ниеттенсе алынбайтын қамал тұрған жоқ алдында. Осы Қазақстанда жүрген қазақтың өзі тырмысып қазір жұмыс істеп жатыр күн көру үшін. Бірақ біз заң жүзінде оларға барлық жағдайды жасап жатырмыз. Сондықтан баяғыда менің есіме түседі 61-62 жылдары шегара ашылып Қытайдан 150 мың қазақ келді ғой. Ешқандай квота да болған жоқ, көмек те болған жоқ, іштен болған жоқ. Мінекей солардың барлығы өздері үйренді, олардың ұрпақтары нағыз Қазақстанның адамы болып шықты. 2015 жылы елбасы көші-қон мен халықты жұмыспен қамту салаларын әрі қарай жетілдіруді жүзеге асыруға бағытталған кейбір заңнамалық актілерге халықтың көші-қоны және жұмыспен қамту мәселелері бойынша өзгерістер мен толықтырулар енгізу туралы Қазақстан Республикасының заңына қол қойған болатын. 2015 жылғы халықтың көші-қон туралы заңына және өзгерістер мен толықтырулар енгізілгеннен оралмандарға көптеген жеңілдіктер жасалды. Негізін айтып өтетін болса, ол оралман куәлігі алғаннан кейін бір жылдың ішінде жаңа Қазақстан азаматтығын алуға мүмкіншілігі бар. Екіншіден жаңағы өзінің төлем қабілетін растаудан босатылды. Яғни осыған дейін этникалық қазақтар жаңағы Алматы және Астана қаласына қоныстанған кезде төлем қабілетін растаудан қажет болса, осы заң негізінде этникалық қазақтар өзінің төлем қабілетін растаудан босатылды. Үшіншіден, жаңағы онымен қоса біздің этникалық студент жастарға, яғни біздің Қазақстан Республикасының жоғары оқу орындарына келіп түскен студент жастар өздерінің тұрақты мекенжайы бойынша тіркелу арқылы бірден азаматтыққа құжаттарын рәсімдей алады. Бұл да жаңағы студенттерге жасалған үлкен жеңілдік. Елімізде оралман ағайындарға әлеуметтік төлемдер мәселесі де жолға қойылған. Кез келген ата жұртқа келуші өзінің оралман куәлігімен келіп, тіркеліп, өзіне тиесілі әлеуметтік төлемдерін алып тұруына болады. Мына енді қазір мына әйел жолдастарға жаңағы жиынтақы тағайындау үшін олардың мына жұмыс бала күтімі үшін біз 3 жылға шейін аламыз. Оның барлығы 12 жыл. Еңбек стажына кетеді бала күтім үшін. Әр балаға 3 жылдан алуға болады, бірақ ең жаңағы 12 жыл алынатыны, есепке алынатыны. Ал енді ерлерге жаңағыдай айтып өттім, қазіргі уақытта Монғолиядан келген, Қытай Халық Республикасынан келген өтілі, ол жақта істеген өтілі бізде есепке алынбайды. Соңғы жылдары көші-қон саласында өзгертулер мен толықтырулар көптеп орын алуда. Десе де олардың барлығы екшеліп, жүйеленіп келеді. Кейбір күрмеу шешілмей тұрған мәселелерде жыл өткен сайын өз арнасын тауып жатқан жайы да бар. Көші-қонның кейінгі 1-2 жылда біраз толастағандай жағдай болған білеміз, оның себептері де көп. Бірақ үкімет президенттің тапсырысымен жаңағы парламентке мынау көші-қон заңына түрлі өзгерістер енгізіп 15 жылдың аяғында қабылданды. Соған қарай біраз жеңілдіктер біздің ағайындарға бар. Бұдан былайғы көші-қон бізде арнап қоныстандыру бағытында болады. Ол қысқаша айтатын болсақ, егер де сен өкіметтің көмегімен келемін десең, өкімет қай жерге бар дейді, сол жерге барып орналасасың. Жоқ, өкіметтің көмегі керегі жоқ, мен өзім десең, Алматыда қаласың ба, Таразда, Қызылордада боласың ба, ол сенің жұмысың. Тәуелсіздік алған жылдардан бері қарай көші-қон саласында еліміздің жеткен жетістіктері де, көрген қиындықтары да аз емес. Бүгінге дейін 1 миллионға жуық қандас бауырларымыз тарихи отанына оралған екен. Бұл әрине көштің басы. Алда әлі ата жұртын аңсап, туған жердің топырағын сағынып жүрген қандас бауырларымыз лек-легімен келіп қосылатынына сеніміміз мол. Алла соған жеткізсін.